Шымкент қаласындағы сайлау учаскелері де бүгін қызу жұмыс істеді. Қала тұрғындары дауыс беруге белсене атсалысты. Мегаполис бойынша жалпы саны 639600 сайлаушы саяси науқанға қатысуға құқылы болды. Бұл күні Шымкентте жалпы саны 330 сайлау учаскесі жұмыс істеді. Осыдан 4 күн бұрын ғана кәмелет жасына толған Ерназар Өсербай да бүгін өз таңдауын жасады. Жасөспірім сайлаудан өзгеріс күтетінін айтады. Алғаш рет дауыс беруге қатысқан ол, сайланатын депутаттар халық игілігі үшін аянбай еңбек етеді деген сенімде. Қазақстанның болашағын ойлап, сол екен мен дауыс беріп жатым және де Қазақстанымыз қарқынды дамуын үшін солай жастарды қолдап болашақ үшін. Қаладағы тергеу изоляторындағы нөмірі 132 сайлау учаскесінің есігі де таңғы сағат 7-де ашылды. Шымкент пен Түркістан облысына қарасты нөмірі 69-шы тергеу мекемесінде 700-ден аса сотталғандар мен тергелуші бар. Оның 545-і дауыс беру құқығына ие. Ал 2,5 сағаттың ішінде тіркеудегі барлық азамат өз таңдауын жасап үлгерген. Қамауда отырған 756 азамат бар. Олардың ішінде 542-сі дауыс беруге құқылы. Олар азаматтар сотталмаған Қазақстан Республикасының азаматтары. Бұл жерде дауыс бермейтін азаматтар, сотталған азаматтар, кәмелетке толмағандар және шетел азаматтары. Айта кетейік, саяси науқан күні қоғамдық көліктер қала тұрғындарына тегін қызмет көрсетті. Гүлдана Дәурен, Абзал Тұрайбек, Алматы телеарнасы, Шымкент.